смотрите. Рахмет сізге. И біз және де Димашқа сыйлық алып келдік. Осындай шапан мінекей. Алтын адам деген шапан мінекей. Айбай, итермейсіздер. Ей, мені Димаш көрмейіп қалай. Мужчина, откройте вход! Димаш, Чипан, можно нам высадить, а? Держи, держи. Димаш, Арустан, Арустан. Чипан, это для вас, Димаш. Вот еще. Еще. Да, еще. Димаш, Ахмед. Димаш, портрет, портрет. Вот. Димаш, она. Мемлекет бабам, она награда пара. Біз жақта түн болған кезде, ол жақта күндіз, ол жақта күндіз болғанда бізде түн. Сондықтан енді адамның организмінің қалыптасып үйренуі үшін де біраз уақыт керек. Бара салып енді концерт берді. Әрине, шаршау болды, бірақ концерттен кейін үлкен эмоционалдық қуаныш сезімі соның барлығында басып кетті. Еңбелегін бағаланғанды әлі жас қой, ол шыққан 2 жыл. Бізге бағалатқызуға уақытты бермей жатыр. Өйткені Қытай алып кетеді. Биыл жыл бойы ана Крутойдың туған күні болды. Ол кісінің де енді ол кісі, иә, не білемін, түсінемін, бірақ қанша керемет әндер шығады. Ол кісінің жанында жүріп, Димашқа қарап отырып, анау Олимпия деген керемет өлеңдер, анау не Лебеди туралы керемет өлеңдер шығарып жатыр. Ол шабыттанып жатыр. Пожать руку. Это круто, ребята. Мы пожали руку самому Димашу. И шапан подарили. Да, и шапан подарили. Мы ему передали, но... Миссия выполнена. Вот такая очередь. Миссия была выполнена.